тұңғыш президентіміз деп жер көкке көтерген елбасымызд айтқан сөзі бар егер мына кувейт патшалығында ә, жаңа туған балаға жиырма мың доллар салады екен біз одан он есе артық саламыз деп көпіргені бар екі сиыр сатып алда өзің асыра дегенге деп отырмыз батыстан бір тәжірибе алсақ биліке ыңғайлы да ал халықтың мүддесін ойлайтын кезде ол кезде біз жаман елдердің тереңсіз құбылыстарын көрсете саламыз байлығымыз біздікі де емес назарбаевтікі де емес шетелге кетіп қалған жоқ па мәселе біздің сұрағымыз келмей отырғанда отыр. егер қазақстан жетесіне жеткізіп дәлелдеп берсе қай байлықты қай жерде қандай байлық жатыр құжат жүзінде дәлелдеп берсе ешбір мемлекет бізге бермеймін деп айта алмайды соған қазіргі биліктің шамасы келмегендіктен істемей отыр жоқ шынымен ниеті жоқ па дәл қазіргі біздің атқарушы үкімет оған онша мүддел емес көрінеді өйткен олардың да сол жерде дүние мүлкі байлығы болуы әбден мүмкін құдай ұмытқан соңғы ауылдың әкімінен бастап облыс әкіміне дейін түгел тек ақ ордаға бағынады ана сталин айтқан дейді ғой бұрын кезде қалай дауыс бергені маңыз Қа, демес, қалай маңызды емес қалай санау маңызды деп тәуелсіздік алғаннан бері бірде бір, бір сайлау не президенттік не парламент сайлау ешқашан халықаралық қауымдастық тарапынан лайықты өтті деген баға алған емес біздің енді екі елдің қыспағында отырмыз ғой қазір мысалы екі мың он төртінші жылғы украина мен орыстың арасында болған бір қақтығыс и қақтығыс содан кейін ақыры соғысқа алып келді ғой сол кезде ана жириновскийдің айтып отырған сөзі қазір айдай анақ келп жатыр айтқан керемет сөзі бар бейбіт өмір сүргің келсе соғысқа дайын бол деген өзіміздің қарулы күштерімізді түгел күшетіміз керек тағы да әлде сол кремлдің кез бір маскүнем немсе ғалым сымақтардың сол өзіміздің ұлттық намысымызды қорлайтын сөздерін тыңдап отыра береміз ба осы күнге дейін мәскеудің алдына, алдында кремлдің алдында ләпай тақср деп тұрамыз күш күніне көп таланған төбет қасқыр алмайды деген біздің билік басында осы күнге дейін сол кезінде мәскеуден кремльден таяқ жеп келген дөбеттеріміз отырды қасқыр ал енді қазір жастар келу керек ұлттың қадірін ұлттың қамын ойлайтын азаматтар келу керек армысыздар құрметті нұрсила каналының менің көрермендерім үлкен саяси дода үлкен бәйге басталып жатыр сен саясатпен айналыспасаң саясат сенмен айналысады деген тәмсіз сөз бар сенмен саясат айналысады деген не ол сенің қоғамда көріп жатқан әділетсіздіктерің сенің ә, орын ала алмай жатқан балаң балабақшадан сенің ә, тапталып жатқан құқығың сондықтан бәріміз осы саяси додаға қатысуға тиіспіз мен өзім осы жолы мәжіліске түспесем де саясатпен айналысудамын қалай айналысамын осы тәуелсіз кандидаттарға өз әлеуметтік желідегі инстаграмнан фейсбуктан ютубтан мүмкіндік беріп өз ойларын айтуға өйткені билік партиясының мүмкіншілігі зор білеміз ал тәуелсіз кандидаттардың кіншілігі ондай үлкен зор емес бүгінгі менің каналыма сұхбатқа келіп отырған осы көзі қарақты қазақтар танитын өмірінің көбін алаш тарихын зерттеуге соның ішінде алаш көсем әлихан зерттеуге арнап жүрген және де өзі қоғамда айтатын пікірі бар ә, принципті бетке тікелей айта алатын ғалым сұлтанхан аққұлұлы сұлтеке сұхбатқа қош келдіңіз ә, енді екеуміз құрдаспыз ғой арамыз бір жас сондықтан сіз деп сызылмай ақ сен деп сөйлей берейік иә дұрыс аха ә, енді сұлтеке шындығы керек Екемізді алпыстан астық мына парламентке барып қалғып мүлгіп отыратын пенсионерлердің орны сияқты сондықтан кейінгі кезде бір пікір қалыптасқан осы саясатқа әсіресе мәжіліске белсенді бойында күш қуат тұрған жастар барса деген ә, өзің алпыстан асқан кезде саясатқа араласып осы мәжіліске өз кандидатрыңызды ұсынуға не түрткі болды біріншіден е мен ә, парламент сайлауына бірінші рет түсіп тұрған жоқ екі мың жылы ә, еліміздегі бір танымал партияның тізімі бойынша түстім бірақ ол жерде мен партияға мүше болмай түскен болатынмын өйткені дәл сол партияға менің алаштанушы ғалым ретінде керек болдым егер өте қалсам ыыыы ә, сол ұлттық парламент мінберінен алаш идеясын көтеремін деген мақсат болды бірақ ә, біздің ә, сол партияның жинаған басым дауысын біраз дауысын айтарлықтай дауысын шамамен 20-25 бес тіпті отыз пайызға дауысын сол кездегі билік партиясы атын өзгерте беретін билік партиясы өзіне жазып алып жалпы 21 бірінші жылғы сайлау сол баяғы соңғы ә, 15 жылдан бер қалыптасып келген жүйе бойынша ә, партия ол халықтың дауыс берген дауысына қарай емес президент әкімшілігінде алдын ала бөлініп қай партия қанша дауыс алатыны бөлініп сол жүйемен сөйтіп ә, сонымен ә, партиялық тізімге түскен партия бар жоғы бір пәленше дауыс алды сөйтіп мен оған кірмей қалдым тіпті кіретін болсам да дәл сол кезде мені президент әкімшілігі бәлкім жібермейтіндей еді өйткені мен менің атымды азаттық радиосында істеген өзінің і пікірін ешқашан жасырмайтын фейсбукта әлеуметтік желілерде ашық айтып жүрген мен өткізбесіне оған ешқандай дау жоқ еді дегенмен де бір тәжірибе жинайын деген амалмен түсіп көрдім ал енді қазіргі түсуім себебі әрине жастарға жол беру керек оған ешқандай дау жоқ бірақ жастардың көпшілігі қазір саясаттан қашқақтап қашқақ жүр жасыратыны жоқ оның ішінде қазір сол билікке жақын биліктің айналасындағы кәсіпкерлер немесе бір жылпос жігіттер болмаса ә, елімізде өзінің азаматтық ә, белсенділігімен танылып жүрген бір ә, санаулы ғана жігіт жігіттер мен ә, ә, әйел кісілер түспесе негізі ә, білімді біраз тәжірибесі де бар азаматтар онша сенім артпайды өйткені біздің сайлау жүйеміз соңғы жылдары әбден сені халықтың сенімінен шыққан жалпы бүкіл билік жүйесі мемлекеттік билік жүйесі сияқты ә, әбден сенімнен шыққан тіпті қазір ондай сенімсіздікті өзіме де көрсетіп отыр өйткені әй ә, ә, бұл сұлтахан өтуі екі талай дегендей сөйтіп көбісі мысалы маған көмек беремі деген кісілердің бәрі қазір жалтарып кетіп жатыр шынында да өйткені енді сайлау дегеніміз ол енді мына капиталист дәуірінде бәрібір қаржыға келіп тіреледі сондықтан біріншіден бұл жастар келгенде дәл осы күн өзекті мәселе мысалы біз қазақ мемлекеті қай қалай қарай жылжуымыз керек дәл сондай идея бүгінгі жастарда бар ғой деп айта алмаймын сол жастар көп басым көпшілігі жастар болса да ішінде сол өзінің тарихын терең білетін кешегі күніміз қалай болды бүгінгі сол кешегі күнімізден бүгінгі күнімізге қандай керемет идея қандай ой бар соны айта алатын бірден бір адам өзім деп өзімде санаймын және ә, дәл осы күнгі қазақ үшін ә, алаштан артық идея алаштан артық жол жоқ деп санаймын оған өзім білетін адам азаматтардың ол ғалымдар ғана емес кәдімгі жай қоғам өкілдерінің бәрі де оған кәміл сенеді дәл бүгін Үзге. бізге не сингапур немесежаңа оңтүстік корея тағы басқа жол емес бізге қазақтың өзіне таң ғана өзіне ғана тән жолы ол алаш жолы Олда, ә, үнді өмде сол себепті мен жаңағы сайлау алды ы үндеуімде сол менің жолым алаш жолым орысша мой путь путь алаш деп шығып отырмын өйткені қазақты быа айтқанда гүлденген елге жеткізетін жалғыз ақ жол бар әр елдің әр халықтың өзіндік бір ерекшелігі бар халықтың да өзіндік ерекше жолы болады біз басқа біреудің жолын қайталанғымыз келмейді өйткені біз отыз бір жылда сол ананың жолына мынаның жолына түсеміз деп әбден адасып қаңғырып жүрміз сол себепті мен алпысқа толуыма қарамастан Ә, дауысқа түсіп отырған себебім бір екіншіден осы күнге дейін ә, мен жалпы ә, сайлауға жалпы саясатқа араласам деген ойым жоқ еді өйткені дәл осы биліктің жағдайында мені билікке жақындатпайтыны ол сөзсіз еді ал қазір мына мажоритарлық жүйені қайта қалпына келтіру себепті тәуелсіз үміткерлердің қатысуына мүмкіндік берген себепті мен қатысып отырмын ең қорғанда мына не дейді ғой қойкеш қой, ә, қой да сояр алдында аяғын серпіп өтеді дейді Ән сонда қойдан кем болғаным ба өзім білетін білімді өз мен білетін тарихты халқымға жеткізіп өткізейін Қасыр, осы күнде қазақ қазақ қоғамында ә, әбден пісіп жетілген бірақ шешімін тауып алған қанша мәселе осыдан жүз жылдан астам бұрын алаш тарих дәуірінде түгел былай айтқанда ә, тиянақты шешімін тапқан біз сол қазір шешілмей тұрған өзекті ы көкейкесті мәселелердің бәрін сол алаш тәжірибесіне алаш тарихынан алып жүзеге асыруға болады оның ішінде мысалы бір мемлекеттік тіл мәселесі мысалға ғасыр жиырмасыншы ғасыр басында алаш қайраткерлерінің бәрі осы бүгінг қазақ тілін қазақ деген былай этнонимізді сақтап қалған бірыңғай орыс білім орысша білім алған алаш қайраткерлері солар сақтап қалды бәрі де ол кезде қазақ мектебі деген қазақ университет деген тіпті атаумен жоқ тұғын тіпті ондай ой түсінікте болған жоқ бәрі де орысша жоғары білім алып бастауыш сыныптан бастап жоғары білімге дейін түгел орысша оқып осы бүгінгі біздің жазу тәртібімізді қазақ тілінің негізін қалап кеткен қазіргі қазақ әдебиетінің негізін қалап кеткен сол алаш қайраткерлері болады. жақсы өткеннен жинаған біраз тәжірибем бар жиған терген соны енді іске асырсам жастарға қарағанда кішкене жинаған қорым көбірек деп отырсың жақсы ол жаққа барып енді қалғып шұлығып отырмайтыныңа сол сенеміз дегенмен ә, мына мәжіліс көп жағдайда мен халықтың түсініген, түсінігіне менің түсінігімде де көбінесе заң ә, шығаратын бір жоғарғы заң шыаыбік екіншісі ә, мына халықтың қаржысына бас көз болатын сол жерде енді счетный комиссия бар өйткені біздің жер астының байлығы шындығы керек көп бюджетті қа, қадағалайтын орган деп санаймыз өзіңді халық алаштанушы ыыы ғалым ретінде таниды сол енді мәжіліске барғанда нақты өзің қандай комитетте қызмет істесем дейсің қандай рөл атқарсам нақты мысалы біреу тілді біреу экономиканы біреу сыртқы саясатты жетік біледі ғой өзің қандай қызмет атқарсам деген ойың бар енді өзім жоғарғы біліммен ғылым саласында жүргендіктен әрине бірінші кезекте ол ғылым мен ә, білім саласы оны қаржыландыру мәселесі ғалымдардың еркіндігі жоғары оқу орындарын алсаңыз бүгін бүгін өзім көзім жеткен бұған дейін он жылдан бер жұмыс істеп келемін ғой еуразия ұлттық университетінде әрбір ұлттық мемлекеттік университеттердің ректорларын неге екені белгісіз бір қамқоршылар кеңесі деген біреулер сайлайды ал негізі әлемдік үздік тәжірибеде ректорды сол университеттің ғылыми кеңесі сайлауға тиіс сонда ректор сол ғылыми кеңестің шешімін жүзеге асыруға міндетті және сол ғылыми кеңестің алдында есеп беріп отыруға тиіс былай айтқанда егер біз бұны үлкен мемлекеттік тілде алатын болсақ ол ә, үкіметті ұм, парламент жасақтап ол үкімет сосын парламенттің алдында әрбір жұмсаған тиыны үшін есеп бере отыруға тиіс жем сонда ғана біз шынында жемқорлықты жеңе аламыз біріншіден сонда халықтың мұң мүддесі сонда ғана өзінің шешімін табады сол себепті университетке университет жоғары білім мен ғылым саласы денсаулық сақтау саласы әлеуметтік сала негізгі мен баса назар аударатын өйткені біз конституция бойынша назар аударсаңыз конституцияның бірінші бабында біз әлеуметтік мемлекетпіз деп жариялаймыз бірақ дәл қазір біреудің аузы бара ма біз әлеуметтік мемлекетпіз деп айтуға есіңізде болса осыдан үш төрт жыл бұрын ғана ә, тұңғыш президентіміз әлеуметтік салаға келгенде өзіне келіп отырған жұртқа сендер осы қашанғы мемлекет алдында алақан жайып жүресіңдер өздерің екі сиыр сатып алдыңдар да асыраңдар деген сөз бар міне біздің әлеуметтік жүйемізд конституция жазылған әлеуметтік ә, мемлекеттігіміздің бар ә, шамасы осы мен өзім біраз жыл чехия елінде тұрдым одан бұрын ә, германияда бір жарым айдай ә, тәжірибеден өттім сонда не чехияның не германияның конституциясында әлеуметтік мемлекет деген ешқандай сөз жоқ бірақ сол екі мемлекетте тағы басқа еуропа елдерінде туған жаңа туған сәби туған күнінен бастап 18 сегізге кәмелетке толғаннан кейін мемлекеттің қамқорлығында болады баланың а, тамағы киім кешегі барлық тәрбиесі бәрі сол мемлекеттің қамқорлығында болады біз өзімізді әлеуметтік мемлекет деп отыра отырып біз не дұрыс тегін медицина жоқ не тегін сапалы білім жоқ мысалы жаңа бал, балалы әйелдерге мемлекет тарапынан тиесілі лайықты көмек көрсетілмейді айта берсең ары ә, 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 қарай жалғастыра беруге болады сондықтан ен аса баса көп назар аударатын осы әлеуметтік сала болмақ ал экономикаға келсек енді оның бәрін тәптіштеп айтып отырғым келмейді өйткені мен бәрібір экономист емеспін қаржыгер де емеспін бірақ ол жерде оған да қосар өзімнің идеяларым бар мысалы салық салы, саласын алайық мәселен бір мың тоғыз жүз он жылы алаш партиясының бағдарламасында салық байдан байша кедейден кедейше алынсын, алынсын дейді ал біздің жағдайда біз оған тіпті аяқ басқан да жоқпыз жеткен жоқпыз оны ондай мақсат қойған адамдар да жоқ дифференцированный болсын дейді ғой иә әрине әрине бізде ә, ол мемлекетте яғни байлыққа байлықша салық салынады х байдан көбірек кедейден азар әрине байлықтың байлық. оның былай айтқанда байлығына қарай байлығының мөлшеріне қарай салық алынуға тиіс ал бізде солай ма жақсы сұлтеге жаңағы әлеуметтік мемлекет болғанда көп нәрсені тегін қылу бұл халықты масылдыққа Ө, бір жастарды бір біреуге үкіметке қарап шынымен алақан жаюға апарып соғады деп қорықпайсың ба ме? жоқ мен біраз өте, өте, өте қалай десем әлеуметтік жағынан дамыған елдер норвегияда ә, швецияда финляндияда тіпті ана чехияның өзінде де көрдім ә, былай айтқанда әлеуметтік табысты елдерде жастардың бір бөлігі дәл сондай мүмкін масылдыққа салынуы мүмкін бірақ сол мас... жастардың масылдыққа салынатын кезіне дәуіріне жетіп алайықшы жеті ал сол кезде сол кездегі депутаттар жас ұрпақ сол кезде сол мәселені өздері шешсін ең алдымен біз сондай байлыққа сондай деңгейге жетіп алайық жетпей тұрып ә, жетпей тұрып қазір енді сарсаңға түсіп немесе әбіржудің ешқандай орны жоқ біз алдымен... қазір иә ойлап қарасаңыз әлемде егер халық санағымен халықтың санымен былай есептейтін ә, ә, болсақ әлемдегі ең бай ел біз шығармыз шынын айтқанда мен жер көлемін ғана айтып отырған жоқпын бұл жерде мен мысалы жер асты байлығын жер асты және жер үсті байлығын алатын болсақ ә, қазақ жерінде осы күні жиырма миллионға жетпейтін халық тұрады ойлап қарасаңыз ал біріккен ұлттар ұйымының есебі бойынша дәл қазіргі қазақ жерінде сегіз жүз миллион халықты асырауға жетеді екен байлығымыз ал біз сол жиырма миллионға жетпейтін халықты асыра алмай отырмыз қазір халқымыздың басым көпшілігі жақында бір есептесеңіз біріккен ұлттар ұйымы қазақстанды ең кедей елдердің қатарына қосты бір кезде тұңғыш президентіміз деп жер көкке көтерген елбасымыздың айтқан сөзі бар еді тоқсан тоғызыншы жылы егер мына кувейт патшалығында ә, жаңа туған балаға жиырма мың доллар салады екен біз одан он есе артық саламыз деп көбіргені бар еді ал ода, одан бері байқасаңыз жиырма төрт жыл өтті ма жиырма төрт жылды біз өткеннен кейін біз қайда тұрмыз жаңа екі сиыр сатып алды өзің асыра дегенге жетіп отырмыз негізі бұ, біз сол ә, қалқымыз масыл болатындай уақытқа жетейікші әйтпесе араб елдерін алайық араб елдерінің қайсысы масыл болып отырғаны біз неге да батыстан бір тәжірибе алсақ билікке ыңғайлы билікке ә, жақын идеяларалмызды ал халықтың мүддесін ойлайтын кезде ол біз жаман елдердің ә, сондай бір қалай айтсам тереңсіз құбылыстарын көрсете саламыз Құлғай. біз алдымен сол мысалы норвегия финляндия швецияға осы өткен 31 жылдың ішінде жетуге толық мүмкіндігіміз болды 31 жылда. жылда жиырмасыншы ғасыр басында алаш қайраткерлері әлихан бөкейхан бастаған алаш қайртркерлері сол ежелгі жапонияның үлгісімен 25 жылда елді екінші жапония қылуды армандаған жоқ жоспарлаған болатын жапониямен салыстырғанда біздің былай айтқанда ерекшелігіміз ә, артықшылығымыз әлдеқайда жоғары болады өйткені біз бір тұтас елміз бір тұтас елде жапония сияқты мыңдаған аралда бөлініп тұрған жоқпыз оның үстіне жапонияның бірде бір қазба байлығы болмаса біздің жер астымыздың бәрі қазба байлығына тұнып тұр сондықтан ә, ешқандай масылдыққа салынбайды халық жақсы шындығында да оны енді базарда -тә, тә, тәшки жүрген бір жүкші де біздің зейнеткерде тіпті мектеп жасындағы балаларда қазақстанның орасан зор байлығын, бар екенін бүкіл менделеев таблицасының ә, осы біздің жер астынан табылатынын білеміз дегенмен ә, осы назарбаевтың ұры жүйесі осы біздің байлығымызды талан таразға салдырып ә, жер асты байлығының көбінің ә, қазір иесі шетелдегі инвесторлар ә, инвесторлардың қолында ә, немесе ә, ә, шетелдік инвестор деген ә, тер жа, жамылып алып ішінде шынында ә, енді соны қалайықтар. қайтадан қайтарып алып жаңағы өзің армандап айтып отырған әлеуметтік бір қоғам құруға қаншалықты мүмкіншілік бар деп ойлайсың ол ә, бір сол байлықтың біз біреуге беріп қойған жоқпыз ба айырылып қалған жоқпыз ба ана атақты бір фильм бар еді ғой Әм, не бойся с тобой дегенде бір ана тісін алады да айтады бұл тіс сенікі емес меікісі менікі де емес бұл тіс ана біреудікі мен ұттырып жібердім деп сол сияқты біздің а, байлығымыз ә, біздікі де емес назарбаевтікі де емес шетелге кетіп қалған жоқ па жоқ мен жақында ғана бұрынғы премьер министр 1994 мың тоғыз жүз жылы премьер министр болған қазір шетелде лондонда тұратын ыыы ә, қайраткер ә, ә, әкежан қажыгелдиннің ә, сұхбатын оқыдым мен ол кісімен өзім азаттық радиосында жүргенде талай сұхбаттасқанмын ә, одан кейін ә, ә, мынаыы тұратын тағы бір ә, досымыз бар екеуміздің құр, құрдасымыз серік медетбеков деген сол ә, сол шетелдік осы ә, ұрланған қаржыны тағы басқа қылмыстарды зерттейтін журналистердің бірлесігінде бірге ә, қоян қолтық жұмыс істеп жүр олардың айтуы бойынша дәл қазір ол мына жиырмасыншы ғасырдың соңы емес қазір кез келген ұрланған қаржы соның осы мемлекеттің меншігі екенін дәлелдей алсаң құжат түрінде дәлелдей алсаң ешкім біздің барлығымызға жабыспайды мәселе осында сондықтан егер ә, мәселен осыған дейін ә, байқасаңыз отыз жылдан астам біз ә, қазақтың соңғы ханы кенесары ханның бас сүйегін қайтара алмай жүрміз сонда журналистер үнемі сұрайды неге қайтара алмайды не ресей бермей неге бермей отыр деп мәселе бұл жерде ресейдің бергісі келмей отырғанында емес мәселе біздің жетесіне жеткізіп сұрағымыз келмей отырғанда болып тұр дәл осы дәл сол жағдай осы қаржы әсе ұрланған біздің байлығымызға халық байлығына қатысты болып отыр егер қазақстан жетесіне жеткізіп заңды түрде заңды түрде дәлелдеп берсе қай байлықты қай жерде қандай байлық жатқанын қандай қозғалмайтын мүлік қандай актив жатқанын заң жүзінде құжат жүзінде дәлелдеп берсе ешбір мемлекет бізге ә, бермеймін деп айта алмайды оның ішіне керісінше әлемнің дамыған елдер оның істіне мысалы еуроодақ ұлыбритания америка құрама штаттары бәрі де керісінше осы халықтан ұрланған қаржыны анықтап бізге ге қайтаруға өздері мүдделі болып отыр жақындағы мына ұлыбританияның ә, парламентінің бір өкілі ә, ходж ханым ол тіпті әрқайсысының атын атап иә жүнін түптеп тұрып айтқан жоқ па экс президент нұрсұлтан назарбаевтан бастап қызынан күйеу баласы бәрін атын атап тұрып айтты осы осылардың ұрлаған англиядағы ә, жиналған ә, бүкіл байлығын еліне қайтарайық дегендей үндеу тастады оған қазір елге қайтару деген бір ұйым құрылды тәуелсіз ә, қайраткерлердің егер осыған мемлекет басшылығы мемлекет басшылығы оның ішінде тоқаевтың ә, бұйрығымен құрылған мемлекеттік комиссия шындада шындап іске кіріссе байлықтың басым көпшілігін егер түгел демесек те басым көпшілігін елге қайтаруға толық мүмкіндік бар Үм. біз тек соның жетесіне жеткізіп заңды түрде құжат түрінде дәлелдеп берсек болды бірақ оған байқасам дәл қазіргі біздің атқарушы үкімет әлихан смайилов бастаған үкімет оған онша мүдделі емес көрінеді өйткені олардың да сол жерде сол байлықтың ішінде олардың да мүл, дүние мүлкі байлығы болуы әбден мүмкін мәселе осында енді бағана өзің айттың ғой қойды да бауыздайтын болғанда бір тұяғын серпет деп жан беру оңай емес ә, соның ішінде жыланды үш рет кессең де әлі бар деген сөз бар енді сол назарбаевтың маңайында мағын, жүрген кешегі нығметуллиндер бар байбектер бар өзі бала шағасы күйеу балалар бар енді қыр қыруар қаржы бар екенін білеміз байланыстар бар екенін білеміз жақында ғана кеше гүлжан ерғалиева клебановты ә, алып шығып көрген шығарсың неше түрлі қитырғы әсер нәрселер дүниелер жасап жатыр енді соны қайтарып алу мысалы жарайды бір шетелде жүрген бір алынған үйлері бар деп айтайық мүмкін бір жерде салынып қойған қаржылар бар деп айтайық бірақ комбинат мысалы Қазақмыс? қазақмыс барқазақстан алюминий алюминий бар баяғы сары сакалов сарыбай ол жер асты байлығының акциялары қайтадан халықтың қолына қайтып келуі мүмкін ба соған біздің билік қазіргі биліктің шамасы келмегендіктен істемей отыр ма ә... жоқ шынымен ниеті жоқ па өзің қалай ойлайсың өзің ең басты ең басты бұл жерде ә, тосқауыл ол біздің атқарушы биліктің оған сол бүкіл халықтың дүние мүлкін байлығын қайтарып алуға мүдделі болмай отырғанында байқасаңыз егер шыныдаа мемлекет басшысы қазіргі ә, қолында кешегі ә, экс президенттің қолында шоғырланған бүкіл билікті қолына алып отыр біз әлі де өткен жылғы жазғы ә, конституцияға енгізілген косметикалық өзгерістердің өзі де ешқандай жағдайды көп өзгерте қойған жоқ оның ішінде тек мына мажоритарлық сайлау жүйесін енгізгені болмаса тағы сол сияқты кішігірім сайлау болмаса негізі билік президенттің қолында шоғырланып тұр сол билікпен ә, Ә, кезінде есімізде болсақ 2004 мың төртінші жылы украинадағы ә, анау сары дейді ана оранжевый деген төңкерістен кейін ә. сол кезде кезінде ә, алдыңғы президент леонид Кучманның күйеу баласы ә, ренат ахметов кривой ә, рок металл комбинатын тіпті тегінге алған 200 жүз миллионға соны украина ә, үкіметі виктор ющенко бастаған украина үкіметі президент, ә, президенті бастаған үкіметі сот арқылы сол шартты бұзды да сосын сол ә, кривой рог ә, жаңағы ә, темір комбинатын қайтадан еркін ә, саудаға таза саудаға қойды сол біздің ә, қармет комбинатты 200 жүз миллионға тұрмайтын ақшаға сатып алған испат қарметке лакшами Метталға алты жарым миллиард долларға сатқаны есімізде ол алты алты миллиард доллардың ішінде оның ішінде жа, кривой рог комбинатында тек украин жұмысшылары украин инженерлері жұмыс істесін олардың пәлендей жалақысы болсын деп түгел көрсетілген оның ішінде сол жұмысшылар мен инженерлердің әлеуметтік жағдайда ә, қамқорлыққа алынсын деген баптары болды А біз оны ә, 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 қай жылы екенін дәл айта алмаймын қазір 96 алтыншы қай жылы испат қарметке 200 миллион долларға сатқан көрінеміз ол 200 миллионды біріншіден төрт бес жылға созып берген былай айтқанда қармет комбинаттың қолындағы бүкіл темір қорытындысы Mm -hmm. соны біртіндеп жылдап сатып отырып сол өзіміздің ақшамыз ақшамызға сатып алып өз қуырдағымызды өзімізге қуырып беріп отыр иә yeah, бірақ бірақ ә, қармет комбинаттың бүкіл жүз пайыз акциясы ол ә, лакшми металдың меншігінде емес ол басқа бір адамның меншігінде шынында лакшми метал әшейін бетіндегі былай айтқанда бетпердесі деп айтуға болады ал оның шынайы былай айтқанда басым бөлігі акциялары бір кісінің қолында атын атамай ақ қояйық жұрттың бәрі онсыз да білетін сезіп де отыр дейсіз иә yeah қазақ мыс сияқты ғы. бұл жерде айтайын дегенім негізі олардың бәрін елге қайтару үшін біздің кәдімгідей сот жүйесі керек бір атқару атқарушы билікке кіріптар емес тәуелсіз тәуелсіз со, сот билігі оны елге қайтарып ала алады бұл жерде тек бір ғана ол ірі жаңа кармет комбинат қазақ сияқты ірі кәсіпорындар ә, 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 ативтерін ғана емес мысалы біз теңіз немесе қалқаман сияқты Ада, соңғы қырық жылда басқа ешбір елінде ашылмаған ірі мұнай газ кеніштерінің бәрін шетелдік инвесторға берген келісім шарттардың бәрін бүкіл халыққа жария етуіміз керек осыдан есімізде болса шамамен 10-15 жыл бұрын ап, са, сол кездегі саяси са, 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 оппозиция соны күн тәртібіне шығарып соны күн тәртібіне шығарғаны үшін қудаланып ақырында ол оппозицияны үшты күйлі жоғалтты жақсы сұлтеке енді ауызды былайша айтқанда қу шөппен сүрте бермейік деген айтқым келеді өйткені кешегі қаңтар оқиғасы болмаса бүгінгі жағдай болмаса өзің сияқты осылай тәуелсіз депутаттар мажоритарлық жүйеде ұсыну деген қазақстанда бірінші рет болып отыр ғой енді халық қаласа хан түйесін сояды дейді ғой халқымыз өзің сияқты сөйтіп халымемлекет ә, биліктен талап ете алатын мықты мықты ә, депутаттар ұм, сол мәжіліске бара алса ары қарай талап етіп сол халықтың байлығын халықтың ә, бабадан қалған сол ә, жер асты байлығын қайтадан халыққа қайтадан қолына тигізеді деген үлкен үмітіміз бар дегенмен осы қаңтар оқиғасы жайлы біраз ә, осыңғы бүгінгі мына болып жатқан өзіміздің екеуміздің сұхбатымыз өзіңнің мысалы әлеуметтік желіде болсын басқа трибунада болсын ашық айталып жүргенің халықтың да кішкене үміт оянғаны соның арқасы деп айтайық ә, сол қаңтар оқиғасы кезінде егер де, мен ойлаймын мысалы алматыдағы сияқты бір үлкен қақтығыстар болмаса қан төгілмесе ә, ана үйлер қирап басқадай болмаған кезде егер ештеңке үлкен өзгеріс бола қоймас па деп мен де сөйтіп ойлаймын да мысалы Беларусияда қаншама халық көшеге шықты сол Беларусияға бір жағынан біз тамсанамыз қалай тәртіп болды бір темекінің тұқылын тастаған жоқ бірақлашенко керемет ұйымдасты бірақ лукашенко соның аяғы не болды лукашенко қайтадан сол ақ деген алғыс қара деген қарғыс болып халықты табанына салып отыр ғой бізде сол жол қантөгіс болмаған кезде сол кезде үлкен бір тәртіпсіздек болмаған кезде сол жүйе мүмкін сол бетімен қала берер ме қалай ойлайсыз ыы ә, шынында да бұл жиырма ә, екінші жылғы қаңтар біріншіден менің өз пікірім бұған көбісі келісер бі, біразы келіспейтін шығар ә, біз 91 шы жылы желтоқсанда мүмкін саяси ыыы ә, тәуелсіздік алған шығармыз метрополиядан бірақ біз коммунистік идеологиядан коммунистік биліктен тәуелсіздік алған жоқпыз сол 22 екінші жылғы қаңтар қан, қан сол саяси ә, коммунистік идеология мен коммунистік ә, басшылықтан биліктен құтқарған күн болды деп айта аламын солар қанымен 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 иә біз бәрібір азаттыққа ә, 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 тек қаным, қанымызды төгіп қана жете алады екенбіз еш, еш қыршан адамзат тарихында сырттан ешбір адам келіп немесе мемлекет келіп басыңды сипап саған жақсылық жасаған емес сол 91 бірінші жылы алғанда байқасаңыз коммунистік идеология ешқайда кеткен жоқ коммунистік былай айтқанда интеллектуалдық күшіміз де сол күйінде қалды біздің ғалымдарымыз әдебиеттанушыларымы бәрі де сол күйінде қалды ешқандай идеология өзгермеді өйткені билік басында сол кешегі ғана о тіпті кеше деп айтуға келмейді екен өйткені коммунист ешқашан кешегі болмайды екен ол коммунист өлгенше былай айтқанда тек көрі ғана түзейтін бүкіл екен билік басында сол назарбаев бастаған коммунистік билік және сол комсомолдан шыққан қайраткерлер солар билік басында қалды сол себепті бізде отыз жыл, жыл бойы біздің идеологиямыз не тарихымыз не ештеңеміз өзгерген жоқ былай ойлап қарасаңз сол содан кейін құрылған қазіргі осы билік партиясы сол кешегі коммунистік партияның билігін қайта орнатты бүгінгі сол партия ол партия емес кешегі коммунистік партия сияқты мемлекеттік аппарат ақ ордадан бастап құдай ұмытқан соңғы ауылдың әкіміне дейін кім сол партиядан сондықтан оны он партия деп айтуға болмайды келмейді ол былай айтқанда мемлекеттік аппарат ауыл мемлекеттік аппараттың алдағы парламент сайлауына түсуіне қандай қисыны бар мен осын түсінбеймін ойлап қарасаң сайлау комиссиясының орталық сайлау комиссиясының төрағасы кім сол партиядан жергілікті тер, аймақтық сайлау комиссияларының төра, төрағаларының бәрі кімдер сол партиядан сайлау комиссиясының өзін алғанда сондықтан осы алдағы Ә, сайлауды біз әділ сайлау деп айтуға аузымыз бармайды мәселе осы сондықтан айта беруге әрине сөз көп мені ә, менде мысалы сол қаңтар оқиғасындаі ә, қалың ішінде жүруге тура келді өйткені түн ішінде маған жастар телефон соғып аға мында үлкен басбұзарлық болып жатыр жастар сізді тыңдайды келіңіз дегенде мен құстай ұшып бардым барған кезде ана жарылып жатқан бомбаның ішінде жүру қауіпті болды дегенмен мен басу айтуға сол кезде Ә, жастарды тыныштандыруға бірақ артынан қарап отырсам билік сол жерде біраз қан төгілмесе а ә, дүкендер қирамаса атыс шоғыс болмаса мүмкін сол жабулы қазан жабулы күйінде қала берер ме енді сол қанмен шындығында өзің айттың ғой сол қа, ә, бостандық былай келе қоймайды ә, және ондай әшейін бейбіт жолмен келе қой бостандықтың көп жерде қадір қасиеті де болмайды солардың бір қазіргі бір жылымық болып жатқан соның арқасында ма деп ойлаймыз кезінде әлиханды да қазіргі мен әлеуметтік желіде байқаймын кейбір жастар соны айыптап жатады мысалы ә, өзің өміріңді сол әлиханның зерттеуге паш ғой менде шама шарқым келгенше алаштың идеясын насихаттауға солардың еңбектерін айтып жүруге тырысамын сонда әлиханның туған күнінде біраз насихаттағанда кейбір жастар ей кешегі кадет партиясында болған кешегі қазақты салдатқа әскерге барыңдар деп өттеген, өң, әлиханды неменеге ұлт көсемі деп сендер насихаттайсыңдар деген әңгіме айтып жатады ә, сол жайлы не айтатын едің мысалы әлихан сол жол неге 16 алтыншы жылы қазақты әскерге солдатқа бәрін баруға үгіттеді біріншіден жаңа ана ыыы қаңтар оқиғасына бір тағы да қысқаша тоқталып өткім келеді негізі қаңтар оқиғасы егер жақсылап былай ә, саралап көрсек сол бір мың тоғыз жүз сексен алтыншы жылғы желтоқсандағы оқиғаның сол сценариймен жасалды тек мына жиырма бірінші ғасырда сол сценарийге тағы да жаңағы бұзақыларды қасана қосқан кішкене қосымша жаңалығы болды сол сценарий егер сексен алтыншы жылғы ә, қа, желтоқсан қан төгісіне екі мың он бірінші жылғы жаңаөзен қан төгісіне егер кезінде саяси да ә, заңнамалық баға берілген болса соған жазалы адамдар жазаға тартылған болса 2022 жылғы қаңтар оқиғасы бәлкім болмаста ма еді ол бір екіншіден енді 16 алтыншы жылға келсек ә, сол кезде біз ә, назар аударыңызшы бірназ ә, өзіңіз ойлап қараңызшы да ә, дәл осы күні қазақ жастары құдай басқа салмасын соғысқа аттанатын болса сол жастарды ә, біздің мемлекет басшымыз өзі бастап барар ма еді назар да біріншіден қазақ жігіттерін сол соғыс майданында айдап ай, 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 жүргенде әлиханның сол жауынгерлердің алдында сосын қазақ газеті арқылы жолдаған үндеулеріне не айтты айналайындар сендер соғысқа барғанда соғыспайсыңдар соғыстың тылында еңбек етесіңдер окоп бриндаж қазасыңдар деді да елде қалып ә, билікке қарсылық көрсетіп қарусыз қырылып иә шаңырағың ортаға түсіп малың бәрі шашап далада қалғаннан гөрі сен батыс майданға барып басқа өмірді басқа тұрмысты басқа мәддетті көрің иә жиырмасыншы ғасыр басында соғыс өнері деген не соғыс деген не соғыс техникасы деген не ол баяғы қолыа атқа шауып алып қолыңа қылыш пен нәзяны алып ой емес қазір заман өзгерген сен сол соғыстың жаңа қарудың жаңа түрін үйреніңдер жаңа соғысты және басқа жаңа тұрмысты көріңдер деген үндеме жіберген сол себепті байқасаңыз 16 алтыншы жылғы көтеріліс ол екі үш жерде ғана бұрқ етіп шықты басылды бірақ оны басқанда әлиханның бір мың жылы мәскеуде жарық көрген бір мың деген бір кішкентай кітапшасы бар сонда керемет баға береді соғыста қан төгісте соғып жүрген ресей армиясының бөлімдері сол ә, 16 он алтыншы жылы қарусыз қазақтың және басқа халықтардың көтерілісіне жұмыла барды қарусыз халықты қыру қыру олар олар үшін әлдеқайда жеңіл болды немістердің танктері аэропландар солардың артынан былай айтқана соққы көргенше қазақ даласының кең даласына барып қарусыз халықты қыру әлдеқайда жеңіл болды сөйтіп керісінше 16 алтыншы жылғы ә, көтеріліс қазаққа азаптан басқа ештеңе берген жоқ керісінше сол бас қазақтың басым көпшілігін сол патшаның ә, жарлығына көндіріп жастарды сол ә, батыс майданға жібергеннен кейін соның пайдасын көргені бар өйткені он жетінші жылы ақпан төңкерісіненн қазақ даласына еркіндік келгенде қазақтың тұңғыш тұрақты қарулы күштері алаш армиясын құрғанда алаш армиясының негізін құраған кім сол батыс майданға барып ел көріп өнер көріп мәдениет көріп келген жігіттер емін еркін атқа отырып өзінің кім екенін сонда көрсетті намысы оянды біз мне мынау белоруся немесе украинадан кем тұрамыз ба олардан кем тудық па біз де өзіміз елімізді гүлденген ел қыламыз деп атқа отырған жігіттер солар болды басқаша айтқанда алаш қайраткерлерінің сол он алтыншы жылғы атқарған кісі өзінің нағыз көрегендік елбасылары екенін анық көрсетіп отыр ал біз осы күнге дейін жаңа айтқанымдай не тарихымызды тарихымызды қайта жазған жоқпыз біз. біз әлі де кеше кеңес одағынан жаман мұра болып қалған тарихымыздың шырмауында әлі адасып жүрміз басқаша айтқанда біз халил досмұхамедұлының керемет айтқан сөзі бар ит айнадан өзін көріп өзін өзі та танымай үре бастайды екен сол біз итке ұқсаймыз қазір өз тарихымызды өзіміз мойындамай өз тарихымызға өзіміз үреміз оның ішінде сондай ойды жалғастырып жүрген кім екенін білесіз ба кеңес дәуірінен қалған тарихшыларымыз айтып жүр алаш республикасы болған жоқ алаш орда үкіметі болды деген дақпырттарды айтып жүр әйтпесе бүгінгі қазақ мемлекетінің іргетасы бір ә, мың тоғыз жүз жиырмасыншы жылы большевиктер құрып берген жоқ он жетінші жылдың желтоқсан айында алаш қайраткерлері екінші жалпы қазақ қырғыз құрылтайында құрылып оның үкіметі жасақталып алаш орда үкіметі ал үкімет дегеніміз ол мемлекет мемлекет егер бір жай сөз болса соның материал материалданған түрі ол үкімет алаш республикасы байқасаңыз он сегізінші жылдың алтыншы қаңтарында кеңес үкіметі бүкіл ресейлік құрылтай жиналысын қуып тартқаннан кейін кешегі ресей империясының кеңістігінде бірде бір орталық бүкіл ресейлік үкімет қалған жоқ заңды үкімет қалған жоқ сол себепті он жетінші жылдың он екінші желтоқсанында болашақ ресей федерациясының субъектісі ретінде автономиясы ретінде құрылған бір алаш емес башқұрт республикасы татар түркістан украин тағы басқа ұлттық республикалардың барлығы да бірден егеменді және тәуелсіз елге айналды өйткені олар кеңес үкіметін мойындаған жоқ сөйтіп он сегізінші жылдың алтыншы қаңтарынан бастап жиырмасыншы жылдың жиырма алтыншы тамызына дейін алаш республикасы тәуелсіз егеменді ел болып ғұмыр сүрді және осы бүгінгі заманауи қазақ мемлекетінің тұңғыш президенті конституцияға енгізілген заң бойынша кісі емес он жетінші жылдың желтоқсанында бүкіл екінші жалпы қазақ қырғыз құрылтайы сайлаған әлихан бөкейхан деп табылады осы да. жерде әлекең өзінің стратегиялық ә, ә, масштабты болашақты болжай алатын көргендігімен көрігін, ә, со осының бәрін жасап отыр ғой негізгі былай деген сөз бар абай атамыздың әлгі білімде өм, мәдениетті орыста орыстан үйрену керек деп айтты ғой енді осыдан жүз елу жыл бұрын Соң айтады да қазір абай тірі болса мүмкін ағылшыннан үйре деп айтар ма еді өйткені білім ғылымның бәрі орыстан емес а тамыр сол жақта жатыр деп ә, екен қазір білер еді деп енді ә, қазіргі кезде әлихан мысалы патетически ойласақ тірі болса бір кездері айтты ғой мына бүкіл ғылым білім жапондарда біз жапон сияқты мемлекет құруымыз керек жапоннан үйренуіміз керек деп қазіргі ұлт көсемінің көзқарасы қандай болады қандай ұран тастар Ғым, бізге қандай бағыт бағдар береді қазақ еліне ең бірінші айтарым ол ә, әрине әлеуметтік саладан идеологиядан бастаушы еді біріншіден ә, ә, қазіргі қа, қазақстан республикасын ол қазақ ұлттық мемлекеті ұлттық республикасы деп жариялаттін жар, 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 бірінші кезекте мынаны қараңыз отыз екінші жыл, жылға аяқ басада басса да бізді елімізде қазмұнай газ қазақстан темір жолы деген ұлттық компаниялар болса да біз қазақстан республикасы әлі ұлттық мемлекет емеспіз біз көп ұлтты мемлекетпіз ал әлихан бөкейхан Бәк, он жетінші жыл құрғанда ә, алаш ұлттық жерлі автономиясы мемлекеті деп жариялады ол бір екіншіден осы ұлттық мемлекеттің мемлекеттің мемлекеттік тілі бір тіл болатын қалған қалған тілдердің бәрі сол диаспоралардың тілі біз сондай мәселеден бастауымыз керек тіпті кез келген дәуірді алаңыз екінші дүниежүзілік соғыстан кейін әбден қир, қиралған мемлекеттердің барлығы тек ұлтшылдық идеясы арқылы ғана көтерілді мысалы германия мен жапонияны алыңыз екінші дүниежүзілік соғыстан бір болып шыққан әбден тоналып а жапонияда тіпті екі атын бомбасы жарылды сол соғыстан кейін есімізде ә, жапонияның императоры өзінің халқының қалды, алдында тізесін бкөтеріп кешірім сұрады осындай соғысқа душар еткен үшін енді біз ел болып жапон болып еңсемізді көтеріп қайтадан мемлекет құрайық деп сөйтіп ұлттық идеология арқылы ұлттық иде идея арқылы ғана жапония осы біз білетін дамыған керемет елге айналып отыр қазақ еліне қазір ә, жетпей тұрған ең басты не ұлттық идеология жетпей тұр ол идеологияны қазір дүрілдетіп жүре қазақ жерінде тек қазақ тілінде газет журнал телеарналар теле блогтардың бәрі қазақ тіліне көшіріледі еді әлиханның айтқан сөзі бар біз тек қазақ тілінде ғана өзіміздің жерімізді сақтай аламыз деген мәселе -мі. осы екінші ұлттық экономика әлиханның айтқан бір сөзі бар қазақ жерінің әрбір таса қазақтың кеудесіне түйме болып тағылып әрбір жүн қазақтың иығына тоқыма болып киілу керек басқаша айтқанда қазақтың бүкіл байлығы қазақтың экономикасы, экономикасы әр қазақ азаматына қызмет ету керек содан кейін ғана оның айтқан тағы бір жері бар жер ешқашан жеке меншікке берілмесін тек рулық неме қауымдық меншікке берілсін бірақ қазақ елінде айтқанда өзін өзі басқару ол кезде ол земство деп аталды орыс алғанда егер қазақ мемлекеті өте қуатты мемлекет болғысы келсе оның жергілікті өзін өзі басқару жүйесі де дамыған гүлденген болу керек сол біріккен өзін өзі басқару жүйесі бірге келіп зор мемлекет аяғына нық тұрған мемлекетке айналар едік ал бізде осы күнге дейін өзін өзі басқару жүйесі жергілікті жарды. тек заң конституция бар да а іс жүзінде жоқ біздің әкімдердің құдай ұмытқан соңғы ауылдың әкімінен бастап облыс дейін түгел тек ақордаға бағынады міне осы былай айтқанда әлихан бөкейхан біздің бүгін қазақстанда бірден парламенттік жүйеге айналдырар еді ол кезде президентті бір мың тоғыз жүз он бірінші барлыбек сырттанұлы санкт петербургта жазып қалдырған тұңғыш қазақ конституциясының жобасына сәйкес бізде президентті назар аударыңыз ұлттық мәжіліс сайлауға тиіс төрт жыл мерзімге әр ә, бір адам президенттік таққа екі ақ рет үміткер болады деген сондай нормалар енгізіген бұл нормаларда бі тек жиырмасыншы ғасырдың соңында жиырма бірінші ғасырдың ғана біз қозғап жүрміз былай айтқанда парламенттік жүйе деген бүгінгі қазақстан үшін бұл жаңалық емес бұл идеяның барі парламентаризм унитаризм деген адам құқықтары адамның жеке басының бостандығы деген демократия құндылықтарыдың бәрі жиырмасыншы ғасырдың басында алаш қайраткерлерінің айтқанда ұраны болды міне сонда біз адамның жеке басының ә, жеке басының бостандығы адам құқығы сыйланатын дамыған елге айналар едік біз ұсы оған Алихандар үшін алаш қайраткерлері үшін ұлтшылдар үшін 20-25 жыл жетіп бартылар еді Үхым. енді ә, мен түсініп отырмын ә, негізгі әр адамның өмірде өзінің миссиясы болады ғой әдетте ғалымдар бір енді бір өмірге жетпейді ғой мысалы өзіңнің де ғалым, ғалым ретінде, ретінде алаштың тарихын тағы да жоспарлаған талай жұмыстарың бар шығар соның бәрін жинап қойып таза саясатқа айналысуыңның түпкі мақсаты ыы енді ана ғылым ғылымнан саясатқа қарай енді алдағы төрт жылда ғылыммен айналысуға мүмкіндік бола қоймайды ғой жоқ ғылыммен мен қай салада жұмыс істемеспін біраз жыл мен мына шетелдік азаттық радиосында жұмыс істедім мына әлихан бөкейханның он бес томдық шығармалар жинағын мен сол прагада жүріп жасақтаған солардың бәрін өз қолыммен орысшасында қазақшасында өз қолыммен компьютерге теріп соны прага қаласында былай айтқанда жасақтап құрастырып қойғам кейін елге оралған соң басып шығардым сондықтан мен тіпті парламентте жүргенде де ол ғыл, ыыы ғылым негізінен ол ғыл менің өзім басымда идеямды ол ешқашан былай ә, ысырып қоя салатын нәрсе емес енді парламентке баруының ең басты сыры сол өзім зерттеген өзіміздің тарихымызда орны болған орныой қойылып тұрған жер сол идеяларды парламент мін, міндерінен естірту соны насихаттау соны мүмкіндігінше жүзеге асыру сол идеялар әлі актуальны дейсің ғой айтып отырмын ғой жиырмасыншы ғасыр басында осы бүгін қазақстан үшін ең өзекті деп өзекті болған мәселелердің басым көпшілігі жиырмасыншы ғасырдың басында өзінің тиянақты сындарлы шешімін тауып қойған бірақ біздің кеше коммунистік дәуірден қалған жаман ә, мұрамыз билігіміз содан әлі теріс айналып отыр есіңізде болса 2016 мың он алтыншы жылы ресеймен арадағы шекарамызды бекіту туралы келісімге келгеннен кейін сол кездегі президентіміздің айтқаны бар бұл жерде ешқашан қазақ мемлекеті болған жоқ деп өйткені шекарасы болған жоқ деп ол шекараны байқасаңыз жиырмасыншы жылы біз бекітіп қойғанбыз ленинмен айтысып отырып мәселе осында бүгінгі биліктің ең жаман кемшілігі елге қыз, қызмет ете алмайтыны елдің мұң мүддесін қорғай алмайтыны себебі өйткені бүгіні билігіміз әлі де өзіміздің шынайы тарихымызды білмейді өткен жылы жазда ғана тұңғыш халық құрылтайындаыы ә, тоқаевтың айтқаны бар еді біз енді тарихымызды түгел қайта жазып енді жеті томдық академиялық ыыы ә, ұлттық мүдде тұрғысынан жазылған академиялық тарихымыздың жеті томдығын шығарамыз деп мынан қараңыз тәуелсіздігіміздің тек отыз бірінші жылында ғана соны қолға алып отырмыз осы күнге дейін билік сол айтып отырмын ғой кеңес дәуірінен қалған жалған идеологияға идеология ә, коммунистік идеологиясы басым тарихымыздың шырмауында әлі адасып жүрміз енді сол шекпеннен шыққаннан кейін сол идеология сүйегіне сіңіп сің шыққан адамдар отырған кезде оның өзгере қоюы Осығанда да қазір енді кішкене екі талай иә екі талай ғой енді да, оған түсіністікпен қарау керек табиғи заңдылық қой ал енді қазір міне үм, кішкене жылымық басталған сияқты бірақ өзің сайлау алдында өткен жолы біраз ә, бір оқиғалар болып жатты да тосқа әлеумет тосқауылдар болып сол әдейі бір жасалған ба жоқ байқамай жасалған дүние ма ә, қазіргі сайлау науқаны қалай болып жатыр кедергілер бар ма біріншіден мен бүгін ғана еуразия ұлттық университетінің проректорымен кездестім оның алдында ректормен жолыққан болатынмын ректор ол кезде бұйрық шығарып еуразия университеті сайыстан тыс деген бұйрық беріпті сөйтіп ол сосын былай айтқанда университеттің ә, ғылыми кеңесі сондай қаулы шығарыпты бұл университеттің аумағында жер аумағында егер бүкіл қазақстан бойынша нөмірі бірінші ә, аймақтық немесе округтік сайлау комиссиясы отырса екіншіден университеттің аумағында үш емес бес емес бүкіл қазақстан бойынша алты дауыс беру учаскесі ашылады 19 тоғызыншы наурыз күні оған қоса одан да сорлығы университет құрамында университеттің профессорлары тағы басқа қызметкерлерінің бәрін кезінде былай айтқанда бір отар қойдай бәрін аманат партиясына мүше етіп қойған басқаша айтқанда университетте аманат партиясының филиалы бар және оның жастар қанаты бар ұмытпасақ осы бүгінгі мәдениет және спорт министрі асқат қоралып, сол еуразия университетінің құрамындағы аманат партиясының жастар қанатынан өсіп шыққан жігіт сондықтан ол еуразия университеті қалайша ол саясаттан тыс болады сонда университеттің ә, кәмелетке толған студенттер ол саясаттан тыс па әлде профессор ә, мұғалімдер ұжымы ә, олар саясаттан тыс па олар конституция бойынша бәрі де сайлану және сайлау құқығы бар азаматтар сосын мен университетте өзімнің бір жеке басымның бір ұйымымның немесе бір бірлестігімнің мүддесін қорғайын деп жүрген жоқпын мен ұлттық парламентке депутат болып сайланбақшымын сол өзімнің идеяларымды кез азаматқа еркін ұсынуға еркін насихаттауға құқым болу керек бұл жерде мен саяси партияларды айтып отырған жоқ оны мен тіпті шарауым да жоқ бірақ осы өзіні өзі, өзі ұсынған тәуелсіз үміткерлер үшін барлық жағынан ә, былай айтқанда шектеу қойған оның үстіне ә, мәселен ә, әсіресе парламенттік партиялардың ә, бюджеттен ә, қомақты қаржы алатыны белгілі олардың мүмкіндігі де қолында құзыры да бар байлығы да бар және айтқанда адам ресурста жетеді ал жеке меншік жеке тәуелсіз үміткерлер олар мен мысалы ата бабадан қалған қыруар байлығым жоқ мен жай ғалым өзім ғылымыммен табыс тауып күн көріп жүрген адаммын мен сол байлықты кімнен аламын мысалы жаңа үгіт насихатын жүргізу үшін немесе ә, қайсы бір ә, тәуелсіздік сарайы немесе пирамида сияқты үлкен қоғамдық орыннан үлкен зал жалдап ол жерге бүкіл халықты жинап қалай өткізуім керек оған әр, әр қадам үшін мен қаржы төлеуім керек ондай қаржы менде жоқ жас сұлтеке заман өзгерді ғой ал енді қазір ке, жаңа кедергі демекші маған тіркелгенімге бір апта өтпей бір күні жұма күні кешкісін маған ы жаңағы нөмірі бірінші округтық сайлау комиссиясының телефон сұғып ойбай сіз келіп кетіңіз сізге бір жаңалық айтамыз барсам сіз мынау дгд дан мемлекеттік кіріс департаментінен біз ақпарат алдық сіз өзіңіз бір дүние мүлкіңізді жасырыпсыз деп соның негізінде біз сізді үміткерлер қатарынан алып тастадық деп мен соның несін маған сосын тек ана қандай мүлкімді ыыы ә, жасырғанымды траншаы жасырғанымды өйткені оны мен жасырғаным жоқ қазір бәрін түсіндіріп беремін ыыы ә, жаңа ә, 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 кіріс департаментінің өзіне түнде ә, ыыы ә, егов порталы арқылы өзімді арызымды түсірдім де таңертең дүйсенбі күні таңертең жетіп барып көзін шоқыптұрп көрсеттім өйткені 2020 мың жиырмасыншы жылғы жиырма бірінші желтоқсанда нөмірі 12 17 он жетінші бұйрығымен бекітілген екі жүз елуінші формала декларация және оны толтырудың ережесі бойынша мәслихатқа және мәжіліске ұсынылатын үміткерлер тек төрт сұраққа ғана жауап беру керек өз қолымен mm -hmm. ол бірінші шетелде дүние мүлкің бар ма шетелде ә, ы шетел банктерінде есеп шотың бар ма қанша қаржы бар шетелде автокөлігің бар ма төртінші сұрақ шетелдік ә, акционерлік қоғамның ә, жарғылық капиталында үлесің бар ма төрт сұраққа жауап бердім ал қалған барлық сауалға барлық сұраққа сол кіріс департаментнің өзі жауап беруге тиіс еді яғни ел ішіндегі өзім дүние мүлкім есеп шотым туралы мен есеп берген жоқпын онда мен нені жасырамын бұл жерде ә, кіріс департаменті өзі тікелей бағынатын қаржы министрінің бұйрығын өрескел бұзып аяққа таптап отыр соның көздерін шоқыптырып дәлелдеп берген соң олай, ағай кешіріңіз біз дұрыс жазбаппыз деп сол күні сотқа жар ә, сотқа ешқандай арыз беріп үлгерген жоқпын егер дгд де мен департамент менің қабылдамаса онда мен конституциялық сотқа және жоғары сотқа арызданамын деп арызымды дайындап қойған бұл адами фактор ма ы ә, сол әлгі шенеуніктердің бұл ә, мен ә, бір тапсырыс па бұл жоғары жақтан нұсқау сондықтан олар апыл бұл жүзеге асыра салған ертең өздерінің масқара болатынына назар аудармай мәселе осы басқаша айтқанда мен тіпті сайлауға түсемін деген ниетімді білдірген ыы ә, жаңағы фейсбуктағы айтқа, жазбамда айтқанмын mm -hmm. мен сайлауға түсе отырып әкімшілік ресурстың ешқайда кетпейтінін оны қосатын дауыс беру барысында жаңа әкімдердің жергілікті әкімдердің жаңағы шенеуніктердің оған ә, заңсыз араласатынына және сайлау қорытындысы шығарылған дауыс есептеу барысында оның қорытындысын бұрмалауға бар күшін салатынын біле отырып мен осы сайлауға түсуге бел будым деп жақсы Де, сол, сол, мен сол пікірімді әлі қалдым өзгерткен жоқпын жаңа айтып отырғандай университеттер басқа бүкіл бюджет саласындағы басқармалар мекемелердің бәріне сондай нұсқау берілген сол мекемелерде бюджет саласындағы мекемелерде ешбір жерде музей болсын тағы басқа мекеме болсын бәрінде де ешқандай сайлау үгіт насихаты жүрмесін деген бұйрық түскен жақсы сұлтекекбесе ауызша айтады екен жігіт болсаң бопсаға шыда деп егер бәр жерде есік ашық болса сұлтеке міне халқың мына жерге келді үгіт насихаңды жүргіз мына жерде құжатыңды бере қой былай десе онда қызық та болмаушы еді бұл дода болғаннан кейін күрес болғаннан кейін жан алып жан берісу керек оған лай іштей психологиялық түрде дайынсың деп ойлаймын осы додадан шайқасып жүріп өтетін болсаң бұл алған жаңағы мандаттың да жоғары болады бір татымды болады да өзіңе бір бағалы болады дегенмен ә, қазір әлеуметтік желі деген бар ғой оған ешкім тиім сала алмайды және де осы биліктің қандай да бір егер шынымен қитырқы бір саясаты бірдеңке болып жатса оны халық ақымақ емес екі мың бірінші жылы төлен тоқтасынов деген депутат болды өзің біле, білесің ғой енді танисың да жеке де танисың мен сенімді өкіл болғанмын сол кезде былай болатын бүкіл әкім қарсы болды ына ол кезде марқұм облыс әкімі медте бар аудандық әкімдер иә мектеп түгел түгел енді бизнесмендер түгел қарсы болды да біз қай ауылға барсақ шам өшіріп тастайды содан кейін біз ана газ бензинмен ететін мен алып аламыз шам жағатын дей, генераторды дүр өткіземіз де бір ағашқа лампаны ылып қойсақ халық жиналады солар енді көмір таратты не е, ақша таратты не е, бір үгіт ә, насихат жүргізді біз ол жерден жетпіс бір пайыз бәрібір алғанбыз дауысты өйткені мен ойлаймын халық қазір әлеуметтік желіде өзің барсың ғой инстаграм TikTok, ютуб фейсбук енді халықтың сексен тоқсан сол жерде отыр солар бақылап отыр ең бастысы мен ойлаймын ы ә, ана сталин айтқан дейді ғой бұрын кезде қалай дауыс бергені маңызды емес қалай санау маңызды деп сол жерде бақылаушылар жеткілікті ма қанша жерде бақылаушы көмектесіп жатыр халық қазір нөмірі бірінші аймақтық сайлау аумағында жүз елу дауыс беру учаскесі бар екен оның ішінде алғашқы біреуі бүкіл республика бойынша алтауы біздің жаңа еуразия ұлттық университетінің аумағында қалғандарының бәрі сол көбінесе мектептерде бастауыш мектептерде тағы басқа мекеелерде орналасқан заң бойынша соңғы желтоқсан айында енгізілген ә, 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 өзгерістерге сәйкес үміткер ә, сайлау дауыс беру учаскелеріне өзінің бақылаушыларын жібере алмайды екен бірақ оған сенімді өкілдер бара алады енді ойлап қараңыз жүз елу дауыс беру учаскесіне мен үш жүз сенімді өкіл жолдауым керек түсінесіз ба өйткені түске дейін біреуі бақыласа үстен кейін екінші бақылаукрек сол таңртеңн кешке дейін бір адам отырмайды ғой қанша қан, сенімді өкіл бар әрада қазір, қазір менің қолымда отызға жетпейтін сенімді өкілім бар қазір. бар жоғы өйткені оларда күнкөріс тамағын асырау керек өздерін оларға ақша төлеу керек ондай ақша менде жоқ сол қазір қолыма келген ыыы сенімді өкілдер сол ешқандай ыы былай айтқанда кіршіксіз сізді өткіземіз деген сеніммен маған үміт артып келіп отыр олар тағы енд і қатарын біраз өсіретін осы күндері бәрібір өсіру керек ал негізінде менің үміт ә, артатыным біріншіден ә, астана қаласында бірнеше тәуелсіз бақылаушы ұйым бар екен солармен ә, келістім екіншіден егер жеті партия қатысатын болса сайлауға жеті партиядан да әрқайсысынан бір бір бақылаушы болады былай айтқанда ол жерде дауыс берушілерден гөрі бақылаушылардың саны басым болатын түрі бар mm -hmm. сондықтан екіншіден сайлау комиссиясында отырған сайлау комиссиясының мүшелері жергілікті территория мүшелерінің өздері ол он тоғызға дейінгі халық емес үркек қоян сияқты олардың да көбісінің қо, көзі ашылып көкірегі қоя, оянған менді біраз жігіттердің сол комиссия мүшесі болып отырған біраз жігіттердн естідім ағасы қан жемеңіз алаңдамаңыз дауыс ұрлана қоймайды мен осы жерде болсам да ұрлат, ұрлатпаймын деп деген осындай сөздерді естідім сондықтан бұл жерде сосын биліктің де оның ішінде ең алдымен президент қасым жомарт тоқаевтың алдында өзі де сондай тағы да жанжал шығуына осы парламент сайлауын халықаралық қауымдастықтың -қал -қал мойындамағанына ол мүдделі емес керісінше халықтың осы сайлауды тып тыныш әдемі және халықаралық стандарттарға сай өзініңн өзінің, халықаралық өзінің, ұйымдар алдындағы өзінің міндетін лайықты орындады деген атқа ие болуға аса мүдделі шындар өйткені мін қараңыз тәуелсіздік алғаннан бері бірде бір сайлау не президенттік не парламенттк сайлау біріншіден өз кезегінде конституциялық мерзімде өткен жоқ екіншіден ешқашан халықаралық қауымдастық тарапынан лайықты өттеді деген баға алған емес жақсы енді солай үміттенейік сол дау ұрланбайды деген онда барлық күшті қазір сол әлеуметтік желіге салған дұрыс деп ойлаймын соның біріне мен өзім шамам келгенше мына ә, атсалысып мына тәуелсіз өзің сияқты біраз адамдарды қолдап жүрмін ә, мәслихатқа барып жатқан мәжіліске барып жатқан енді мәжіліске барғаннан кейін қанша дегенмен бұл үлкен саясат мысалы кезінде ресейдің біраз депутаттары аузынан қазаққа қарап біраз айтылған сөздер шықты ғой кезінде қазақтың жері болмаған анау мынау деген сияқты сол сияқты байдың айтқан бидің айтқан байқұста айтады да аузын дуасы жоқ дейді парламенттегі депутаттың айтқан сөзінің салмағы мүлде басқа қарапайым мен сияқты үйде отырып айтқан сөзін салмағы мүлде басқа осы жағдайда халықаралық бір жағдайларға өздерің енді барағысыңдар алла қаласа халық мына қазақстанның болашағын шешетін бір әңгімелер бір жерде бір үндеулер айтасыңдар деген айтасыңдар ғой енді сол жерге барғаннан кейін сол үшін осы жағдайда мына жақта айдаһар бар мына жақта аю отыр бар, дейміз және кезінде бұқардың айтқаны бар абылайға өтіңменен жарылыма, өкпеңмен қалымба өзіңе достық өмір тілеген орыспенен соғысып халқыңа жаулық сағынба са, деген бұқардың бір өсиеті сөзі бар енді өйткені қанша дегенмен орыстың күші қандай қауқары қандай қазақтың қауқары қандай енді сол білген ғой ә, сол кезде абылайдың да үлкен саясат әртүрлі саясаты болған ғой ана сол кезде ә, ә, жаудың бірін алдап бірін арбап деп ә, біздің енді тарихи екі елдің қыспағында отырмыз ғой қазір американың өзінің саясаты бар енді шындығында керек әр ұлт әр халық өзінің қамын өзі өз жағдайын ойлайды ғой қазақтың қамын Мен америка ойлай қояды орыс ойлайды араб ойлайды қытай ойлайды дегенге сене қою мүмкін емес осы жағдайда халықаралық қазіргі мына ара салмақ қалай болып жатыр ә, қазір мысалы 2014 жылғы украина мен орыстың арасында болған бір қақтығыс иә қақтығыс кейін ақыры соғыс қалып келді ғой сол кезде анау жириновскийдің айтып отырған сөзі қазайда айдай анық кел осы бір жағдай ө, көнің алаңдатпай ма ыыы ә, ә, ары қарай жыланның үш кессе де кесіртке күші бар дейді орыстан бізге қауіп бар ма ә, ресеймен ара қатынасымыз қалай болу керек және үлкен саясатқа барғаннан кейін осы жағдайда біздің қандай саясат қазақстанның өзің қолдар едің қандай саяхат ұстаған мынау француз императоры к наполеонның айтқан керемет сөзі бар бейбіт өмір сүргің келсе соғысқа дайын бол деген дәл осы тәмсілді украинадағы жағдай дәлелдеп берді біріншіден байқасаңыз қазір былай айтқанда ә, ғаламдану үрдісі жүріп жатыр ма мысалы еуропа елдері еуроың дамыған елдері енді арасын ішіне шығыс еуропа елдерін қосып алып бұл енді бір жағынан ә, америкамен терезе тең сөйлесуге шамасы жетіп қалды байқасаңыз Абі американың өзі еуроодақтың ыдырағанын қалайды әр еуропа елімен жеке жұмыс істеген оған әлдеқайда жеңіл түсінесіз ғой иә осы жағынан алғанда а, біз назар аударайық біріншіден еуропа одағы кезінде шыңғысхан империясы алтын орданың үлгісімен құрылған ұмытпайық демек біз қазір осы әлемдік тұрғыда терезесі тең дамыған елдің қатарына қосылу үшін бір қазақстан өзі жеке бас емес түркі халықтарының бірлестігі керек мысалы егер жиырма төртінші жылы ә, сталин орта азиядағы халықтардың ішіндегі ең ірісі ең саяси белсендісі және ең қау, қауқарлысы қазақ халқы деп қазақ халқын жетпіс пайызын аштық қолдан ұйымдстырған аштықпен қырған болса қазір бірақ сол ә, орта азия мемлекеттерін бәр-бір қазақтың билігінде болатынын сезген соң ол орта азияны жиырма төрт жиырма ә, ұлттық межелеу деген саясатпен бес ұлттық республикаға бөліп жіберді одан кейін орынбор облысын бізден алар кезде орал облысынан біраз жерді алдыра, да сөйтіп бізден башқұрт татар республикаларын бөліп тастады былай айтқанда бұны орысша айтқанда это была мина замедленного действия сол мина дәл тәуелсіздік алғаннан кейін енді іске кірісіп отыр отыз бір жылдық тәуелсіздіктің ішінде бірде бір ел бірбімен жақындасуға туысқан түрік мемлекеттер бірбімен жақындасуға аса ынталы жақында болған жоқ ал бірақ соңғы кезде байқасаңыздар түркі елдері көбірек бас қосатын болды қазір енді бір мәдени тағы басқа бірлестік құра бастады бізді ертең ә, құрып кетпес үшін жерімізден немесе мемлекетізден айырылып қалмас үшін бізге бірігу керек оның үстінде әсіресе егер оңтүстік шығысымызда жаң, айда айдаһар отырса біздің солтүстігімізде айы отырса онда екі елдің ішінде біз екі түйенің арасында шыбын өледі дегендей сол шыбын құрып кетпес үшін бізге бірігу керек шынын айтқанда біріккенде біз сол көмекті неге мен немесе өзбекстан түркменстан тағы басқа түрк мемлекеттерімен ертең мысалы соғыс аяқталатын болса ә, мүмкін башқұртстан мен татарстан да тәуелсіздігін алып қалуы мүмкін солармен біз күш күш біріктесек қана сонда ғана біз айдарға да аюға да қауқар көрсете алатын шамаға жетеміз оған қоса біз қарама қатар экономикамызды өзіміздің қарулы күштерімізді түгел күшейтуіміз керек шынында тыныштықта өмір сүргіміз келеміз ба тағы да әлде сол кремльдің кез бір бір маскүнем немесе ғалым сымақтардың сол өзіміздің ұлттық намысымыз, намысымызды қорлайтын сөздерін тыңдап отыра береміз ба егер намысымыз болса онда өзіміздің намысымызды қолға алып басқа елге де бізге қырын қарап отырған елдерге де өзіміздің мінезімізді көрсетейік әлихан айтқандай егер ұлтыңа қызмет ету ол білімнен емес мінезден дейтін болсақ біз елімізді сақтап қалу үшін білімнен ғана емес өзіміздің мінезімізді мінезімізді де көрсете білуіміз керек осыған дейін біз осы күнге дейін Ә, мәскеудің алдында кремльдің алдында ләппай тақсыр деп тұрамыз қазақта керемет ә, тәсіл сөз бар халық мақалы күш күнне көп таланған төбет қасқыр алмайды деген біздің билік басында осы күнге дейін сол кезінде мәскеуден кремльден таяқ жеп келген төбеттеріміз отырды қасқыр алмай ал енді қазір жастар келу керек шынында а өйткені ешбір елдің еш, басқа бір елдің алдында ешқандай кіріптар ә, былай айтқанда буынсы жері жоқ саясаткер отыру керек парламентке де сондай ұлттық намысы бар ә, ұлт ұлттық сана сезімі жоғары азаматтар келу керек олардың бар ойлағаны ең алдымен өзінің қалтасы емес өзінің қарахан басының қамы емес құлқыны емес ұлттың қадірін ойлайтын ұлттың қамын ойлайтын азаматтар келу керек оның жастар болсын менің менен құрдас азаматтар болсын тіпті менен де үлкен жас кісілер болсын бірақ нағыз ұлтжанды азамат болса онда біздің болашағымыз жарқын болмақшы менің түсінігім осы Ә, жақсы ә, міне біраз әңгіменің басын қайырдық ә, қазір енді уақыттың тапшы екенін білеміз сұлтеке дегенмен мына ютуб арнасында кішкене кегінен көсіліп айтуға мүмкіншілік бар да өйткені фейсбукта инстаграмда қысқа қысқа бір і ә, тақырыптарды ғана қозғай аламыз ғой ә, шындығында да әлиханның айтқаны бар ғой хан баласында қазақтың қақысы бар еді тірі болсам қазаққа қызмет етпей кетпеймін деп бізде сұлдеке біз бір жақсы кезеңде өмір сүрдік деп ойлаймын өкінетін ке жоқ өйткені анау құлдық мемлекет құрамай тұра берген кезде мысалы біздің әкелерімізге қарағанда біз әрине соның құлағанын көрдік кішкене еркіндіктің дәмін таттық енді болашақ ұрпақтың алдында біздің парызымыз осы егемендікті неғұрлым сақтап қазақтың байлығын қайтадан еліне әкеліп ә, бір алаш ардақты алаш ардақтылары армандаған елдің бір іргетасын қалап кету әрине құрметті көрермендер нұрсила каналының көрермендері шынымен ә, осы алдағы мәжіліске тәжірибесі бар ә, және ұлттық идеямен сусындаған кешегі тірі болсам қазаққа қызмет етпей кетпеймін деп әлихан айтқан артынан қалғанша жарты жанқа мен сенікі пайдалан шаруаңа жара деп айтып кеткен міржақыптардың өсиеттерін ә, бүкіл ә, солардың мұрала, мұрасын оқып санасын сіңіріп жүрген осындай азаматтарымыз мәжіліске барғаны дұрыс деп сізде ойлайтын боларсыз сондықтан ә, алдағы ыы ә, келе жатқан сайлауға 19 тоғыз күні біреуіңіз қалмай көршілеріңізді туған туысқандарыңызды ең бірінші оян қазақ дегенде оянатынымыз сол сайлау кезінде біздің істейтініміз сол ә, бір мықты халықтың сөзін сөйлей алатын мәжіліс әгі депутаттарды сайлау таңдауды өздеріңіз жасайсыздар деке енді осы қазақтың халқы көріп отыр осы жерде астана халқына қандай бір өтініш айтатын едің ә, қандай бір үндеу тастар едің ә? ә, менің біріншіден ә, егер бір қайсы бір партияның мен түсетін болсам мен сол партияның саяси бағдарламасынан аттап шыға алмай менің өзім жеке өзімді өзім ұсынып отырған себебім ы ә, егер халық мені сайласа мен халықтың сөзін сөйлеймін нағыз халық депутаты боламын егер әрбір азамат осы еліміздің болашағына осы қазіргі жағдайды өзгертуге үлес қосқым келеді десе онда үйдегі көрпенің астында жыл көрпенің үстінде жалпайып жатпай көтеріліп сол өзіңнің дауыс бере участкеңе барып өзің қалаған депутатыңа дауыс бер ол бір сол әрбір азаматтың ендіс баяғыдай заман емес сенің дауысың қазір тәуелсіз ә, үміткерлер үшін елдің қамын ойлаған азаматтар үшін әрбір дауыс ә, сондай қымбат егер елге қызмет еткің келеді елді өзгерткің келеді деген ойың болса онда айналайын егер дауыс бермей елде ә, үйіңде қалатын болсаң ол биліктің пайдасына жұмыс істейді деген сөз ал елімді өзгертемін мен де өзгертемін мен де оған атсалысамын десең онда орнынан тұр да барып дауыс бер оян қазақ дер едім сондықтан оның ішінде мен тәуелсіз үміткермін мен әлиханның аманатын ә, арқалап ә, сол ұлттық парламентке ол ә, жай парламент жай мәжіліс емес ұлттық парламентке депутат болып барғым келіп отыр өйткені ә, сол алиханның аманатын әлиханның көтерген идеясын қазақ елін әлемдегі гүлденген агро өнеркәсіптік империяға айналдыруға бар күшімді салмақшымын Қазақстанда қазіргідей супер президенттік емес парламенттік республика етуге бар күшімді аямаймын ол жерде айтқанда ең алдымен халықтың өзіме дауыс берген халықтың сөзін сөйлеймін халықтың мұңын жеткіземін ал құрметті Нурсила каналының көрермендері барлық туған туысқандарыңызға таныстарыңызға насихаттап айта жүріңіздер қоғамдағы ең қауіпті адам ол немқұрайды адам екен ә, сондықтан құрайды болмаңыздар болашаққа балтаны шаппай 19 тоғыз күні қарапайым ғана сізден сұранатынымыз ә, оянып көршілеріңізді туған туысқаныңызды бала барып сол жерде өз таңдауыңызды жасаңыздар ә, еліміздің егемендігі ұзағырақ болсын алаштардың ардақтылары армандап қана қоймай қанын төгіп өмірін берген Ә, осы идея іске асып ә, алаш арманы орындалсын қазақтың тілін салтын дәстүрін сақтаған жапония сияқты бір өркениетті ел болсақ деп армандап еді сол арманды іске асыратын сізбен біз және мына мәжіліске барып халықтың сөзін сөйлейтін біздің депутаттар 19 тоғызы күні бәріміз сол сайлаудан табылайық ағайын ға иә yeah, осы қоса айта кетерім ә, мен мынау астана қаласындағы нөмірі бірінші округтік сайлау учаскінен дауысқа түсіп жатырмын менің ә, сайлаушыларым ол осы күні астана қаласындағы алматы және байқоңыр аудандарының тұрғындары маған дауыс беріңіздер өкінбейсіздер халық ә қалаулысын қолдайық осы ә анда бар қалғып сол үлгіп отырмайтынына мен сенімдімін өйткені әлі де жиырма отыз жастағыда жігіттей күш қайраты бар өмірден жинаған тәжірибесі бар осы сұлтанхан бауырымызды қолдайық ә, біздің үмітімізді ақтайды деп сенеміз 19 тоғызы күні сайлаудың учаскесінде кездескенше сау саламат болыңыздар